Ассалаумағалейкум, эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Тілдің туы жығылмай, елдің туы жығылмас деп Қадыр ақын айтқандай, қазіргі жанталасқан жаһандану кезеңіндегі қазақ тілінің мәртебесі қандай, оған кімдер қалай қызмет жасауда? Ұлттық код, рухани жаңғыру қайдан бастау алады? Биыл Алашорда үкіметіне 100 жыл. Біз Алашорда деген кезде бейнесі қалыптасқан белгілі тұлғаларды білеміз, белгісіз кімдер. Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды алдағы сұхбат барысында бірге талқылайтын боламыз. Ендеше таныс болыңыздар студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі ғалым, филология ғылымдарының кандидаты Шайсұлтан Шаяхметов атындағы тіл орталығының директоры Ербол Тілеш мырза. Ербол аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, армысыздар. Ербол аға, жаңа Шайсұлтан Шаяхметов атындағы тілдерді дамыту орталығының директоры деп таныстырдық. Бұл орталықтың атқарған жұмыстарымен, алдағы жоспарларымен таныстыра өтсеңіз. Бұл орталық бұл еліміздегі ең алғашқы осындай орталық. Ресми тұрғыда. Немен айналысады? Үкімет тарапынан құрылған. Ол тілдерді дамыту және қоғам саяси жұмыс комитетіне бағынады. Яғни мәдениет және спорт министрлігінің қарамағында. Бұның негізгі бағыты, орталықтың бағыты ең алдымен мынау ересек адамдарға, ересек тұрғындарға, балаларға қазақ тілін үйретудің, басқа тілді үйретудің тиімді әдістемелерін дайындау. Біріншіден, екіншіден мынау 2011-2020 жылға арналған біздің үлкен мемлекеттік тілдік бағдарлама бар ғой. Сол бағдарламаның жүзеге асуына тікелей атсалысады, яғни сол бағдарламада көрген тапсырмаларды орындайды. Атап айтқанда семинарлар ұйымдастыру, конференциялар ұйымдастыру, мына тілге байланысты республикалық байқаулар болады, ондаған байқаулар, соларды ұйымдастыру. Сонымен бірге әр саладағы осы тілге қатысты деген тақырыпта кітаптарды шығарумен айналысады. Бұл негізгі жұмыстың негізгі бағыты. Орталықта 30-тан астам адам жұмыс істейді. Ғалым кандидаттар, әдіскерлер, ұстаздар, мамандар деген сияқты басқа елімізде 87 орталық бар. Сонымен жаңа өзінің аты айтып тұрғандай, солардың жұмысын үйлестіреді. Оларға әдістемелік көмек жасайды. Біздің жұмысымыздың негізгі бағыты осында. Енді қазіргі жұмыста соңғы кездері біз қолға алып жатқанымыз осы 1-2 жылдың жүзінде ол мынау интернет кеңістігінің біздің жеке өмірімізде, қоғамдық өмірде басым болуына байланысты біз Тіл әлемі деген портал аштық. Яғни тілдің арнайы елімізде тұңғыш порталы. Сонымен бірге терминологиялық, қазақ терминология жинақталған терминологиялық база, термин.com деген сайт аштық. Жерсу атау, яғни аномастика жинақталған атау кезет деген сайт аштық. Сонымен бірге мына қоғамда қазақтың сауат жазу мәселесі күн тәртібінде тұр ғой. Емле, орфография, орфоэпия деген байланысты. Соған байланысты емле кезет дегенде сайт аштық. Сайттардың қолжетімділігі қалай? Қолжетімділігі қазір мынау мобильдік қосымшалардың қай қайсысында ашылады, қай қайсы телефон маркасында да ашылады. Әдістемелік, яғни? Әдістемелік, сосын соның бір жағында балалар әдебиеті бізде көптеп топтастырылған. Сонымен бірге тілге байланысты әлемдегі өзіміздегі жаңалықтар, мынау ғалымдардың жаңа инновациялық бір ұсыныстары болса, пікірлері болса, сол сосын мына термин талқылау талқыланып халыққа ұсынылады, сол ең алдымен біздің сайтта жарияланады. Сонымен бірге бекітілетін жерсу аттары, мектепке ат беру, көшеге ат беру, елді мекенге ат беру. Аномастика. Сонымен бірге халықтың кейбір аттарға ырза болмай жатқандығы, осылай немесе термин саласындағы кейбір халықтың пікірінше жаңсақ бекітілді деген терминдер бар. Олар да біздің жаңағы қазір енді бүкіл кеңістік, интернет кеңістік талқылау алаңына айналды ғой. Сондықтан бұл халықтың еркін ретін талқылау алаңы. Газетке жазып жіберіп, мысалға ана тілі келесі бейсенбі шыққанша күтіп отырмайды. Сол мезгілінде бізге түскен сұраққа біз 24 сағаттың көлемінде жауап береміз. Өз мамандарымыздың күшімен, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институттың мамандарының күшімен, немесе басқа да университеттердің, ғылыми орталықтардың мамандарымен. Сонда бір халықпен мынау тілге жауапты ресми мекемелер, тіл саясатындағы мекемелер, сонымен бірге тілді зерттеуге байланысты мекемелер арасында бір көпір іспеттіміз. Сондықтан да біз республикалық үйлестіру орталығы деп аталамыз. Ербол аға, жалпы енді сізді тіл ғана емес, белгілі әдебиеттің теоретигі ретінде де жақсы танимыз. Жалпы әдебиетшілердің ортасында да, жалпы оқырманның ортасында да белгілісіз. Соңғы уақытта әдебиет порталында осы әдебиет жасандылыққа айналып барады деген бір жанайқайға толы мақалаларыңыздың шет жағасын оқып қалып жатырмыз. Бұндай пікірге келуіңізге қандай себеп? Себебі біз жалпы әдебиет біз қоғамның айнасы дейміз, қоғамның сәулесі дейміз, сондай анықтама берілген сонау Аристотельдің поэтикасынан бастап кешегі біздің ахаңдардың әдебиет танытқышына шейін бүгінге дейін. Әрине ол анықтаманың жаңсағы жоқ, бірақ қоғам сияқты әдебиетте күрделеніп неше қабатқа бөлініп келе жатыр. Қазір жаппай қалың елім қазағым немесе бір аллаға сиынып келіп олар оқылық деген өзінің бір кезеңдігі емес, бүгінгі кезде
адамдардың ішкі иірімдері, адамның жан сезімі, адамның ақылы, адамның адаммен қарым-қатынасы, адамның қоғамға қатынасы, қандай жанын алсақ та адам бір Алланың жаратылысы ретіндегі ақылды жанның иесі ретіндегі адамның қазір алуан аңсалары туды, алуан ниеттері туды. Жақсы ма, жаман ба, қажет пе, қауымы қажет пе, бірақ ол бар өмірде. Соны әдебиет бейнелеу керек. Осы реттен келген кезде біздің әдебиет жаңағы айтылған тезис өзің айтып қалған жасандылыққа сол менің ойымша, жеке ойымша адамның сол субъективті ішкі әлеміне, мынау объективті болмыспен біз қоршаған ортамен субъективті адамның қарым-қатынасы қалай өрбуде, ол қарым-қатынас өрбісе оның себебі қандай, оның уәжі қандай, оның дәлелі мотив, неге ол адам жақсылыққа барды, неге адам жамандыққа барды. Ол адамның ішінде бірінші санасында туады, оның басында туады, басында туған нәрсе жүрекке жетеді. Сол адам жақсылықта жамандықта соны әдейі істейді, кейде білмей істейді. Енді осының уәжі қайсы, осының психологиялық мотиві қайсы, ол ой адамға қалай келді, ол әрекетке қалай барғыз деген. Мына батыс әдебиетінде әртүрлі модернизм дейміз, имажинизм дейміз, кешегі декаденттік әдебиет 19 ғасырдың соңғы ширегіндегі, осының бәрі сол ауыспалы қоғамның, өзгеріп жатқан қоғамдағы адамның аңсарын тап басудан туған әдебиет. Өтпелі уақыттағы, иә. Өтпелі уақыттағы. Бізде де адам қалыптасты. Бізде де қазір 25 жылдың ішінде біздің жаңа адам қалыптасты. Жаңа қазақ деген әлгі жаңа орыс деген сияқты бизнеске қатысты нәрсе емес. Бұл жаңа қазақ. Ол кәсіпкерлікпен шұғылданады ма, ол оқушы ма, ол студент пе, ол әйел ме, еркек пе? Бірақ бәрібір қоғамның, адамдардың аңсарының, адамдардың әрекетінің ауысқаны рас. Осыны бейнелеуде біздің әдебиет менің ойымша кеш қалып жатыр. Ере алмай қалып жатыр. Ере қалғаны соның тек қана сүртін ғана беріп жатыр. Жасан сияқты. Өйткені неге? Ол мен ақынға, жазушыға мін тақпаймын. Мәселе одан емес. Мәселе біз мынау қазіргі айтуға олай бола ма, болмай ма? Селфи дейміз ғой, біз өзің қызы. Сол селфи қоғамда өмір сүреміз. Біз өзіміздің бет жүзімізді, өзіміздің денемізді, өзіміздің дидарымызды денеге сурет салу, жаңағы бір сәнден түп ер адамдардың өздері де бір әйелше киініп алу, қыз жасыға әуес болу, соның бәрі сол сыртқы біздің сыртқы жақсы болып көрінбек ниетіміз біздің ішімізге әлемімізді жұтаңдатып барады. Мысалға мен интервьюда айттым, соңғы жылдары мемлекет сыйлаған шығармаларға қарайық. Бәрі тарихи тақырыптағы шығармалар. Мысалға ағаларымыз алып жатыр, замандастарымыз, замандастарымыз біздің аға буын алып жатыр ғой мемлекет сыйлықта. Бірақ тарихты бейнелеген дұрыс, қазақ тарихқа шөлдеп қалған халық. Бірақ тарихпен де қатты өсіп кетуге болмайды. Абайдың бағалылығы, Абайдың тарихи шығарма жазғандығында, оның қазақтың фольклорын қайта өңдеп жырлағандығында емес, Абайдың өзінің заманында. Қалың елім қазағым, өздерін дейді бұлар дей алмаймын, өз қолыңнан кеткен соң мен де өз ырқың. Әдебиеттің, өнердің өзі адамның өзі байқамаған нәрсесін, қоғамдық қатынастардың деңгейінде соның қандай екендігін тереңдікпен айтып беру. Ал журналист сияқты сен мынандайсың деп айтсам, дейбесін немесе сөзін тап берсе, оның қай жері әдебиет? Ербол аға, сізді енді тек қана сол әдебиет теоретигі тілдің жанашыры емес, сонымен қатар тарихта да мынау алаш тарихын тіпті біздің осы бастау бұлағымызды зерттеп жүрген ғалым ретінде де жақсырақ танимыз. Енді көп жағдайда біз жаңа сөзіміздің басында да айттық, алаш деген кезде белгілі ғана тұлғаларды айтамыз да, солардың ар жақ бер жағынан сөз қозғаймыз да, сонымен тоқталып қаламыз. Енді осы алаш орда үкіметін, осы алаш идеясын бірнеше тіпті ондаған мыңдаған адамдардың жанымен қанымен келген идея ғой бұл. Осы біздің белгісіз танылмай жатқан тұлғалар туралы айтып өтіңізші. Иә, ең алдымен мен алаш жөнінде бір екі ауыз сөз айтайын. Алашқа біз неге барамыз, алаш бізге неге керек, алаш неге насихаттаймыз, неге мақтаймыз? Өйткені алаш деген, алаш дәуірі Әлихан Бөкейхан, ахаңдар бастаған алаш дәуірі, Абайдан кейінгі дәуір ғой. Абайдың мұңы, Дулаттың шері, Шортанбайдың уайымы, соның бәрін сейілту үшін қазақты қазаққа тапсырған кезең. Бір жағынан алаш қайраткерлері сол сырттан келген отаршылдық жүйеге, екіншіден сол отаршылдық жүйеден қансырақ қалған, отаршылдық жүйеден өзінің құқын білмей қалған, жақсы мен жаманды Абай айтқандай ет пен майды айырмай қалған ұлттың иесін кіргізу. Сондықтан бұлардың күресі саяси күрес, сыртпен күрескен ресейдің отаршылдығымен, екінші өзіміздің қазақтың кедартылығымен күрескен бұл рухани күрес. Сондықтан саяси күрестің басында қазақтың саяси күресінің, саяси ұлтшылдығының көсемі Әлихан Бөкейхан, қазақтың саяси рухани ұлтшылдығының көсемі Ахмет Байтұрсынұлы. Мен осы тараптан қараймын. Бірақ біз шынында да алаш десе,
алашқа байланысты зерттеліп жатқаннан кейін оның терминологиясы, оның методологиясы айқындалған жоқ. Бізде ғылымның тағы бір айтсақ, тағы бір жерге кетіп қаламыз. Ғылымның методологиясының қалыптасуы базардағы таразының болмауымен бірдей. Базарда тұр, саған мен бір ус қосуыз бір келеді дегенде. Біреуге аз сұхбат, ана оныкі менікінен көбірек қой, тағы бір екеуін сал деп тұрмаймыз ғой. Сондықтан бұл безбен. Ғылым болғаннан кейін оның ғылыми аппараты болу керек. Ғылыми таразы болу керек. Оның ғылыми таразы. Сол таразымен айтылу керек. Біз отырып алып, мына өлең жақсы екен, мұнда сүйіспеншілігін ақын керемет жеткізген, немесе осы туындысы арқылы адамгершілік үндеген сөздерден біз кетуіміз керек. Ол нақты емес. Ол базарда қауын бар екен, қарбыз бар екен дегеннен бірдей. Біз оны деп дәмін татып, бұл дәмді ме екен, бұл піскен бе екен, шиелінің қарбызы мен шардараның қарбызының айырмашылығы қандай екен, көкшетаудың жылқысы мен өскеменнің жылқысының арасы қандай екен, Алтайдың шөбін жеген мен Баянауылдың шөбін, сондай ғылым сондай дәлдікке барды. Ғылым қазір дамыған сондай дәлдікке барды. Бір ұлттың мемлекеттілігі болса, онда әдебиет те болады, онда өнер де болады, ол жүйе болады. Көрдіңіз бе? Мемлекеттілік деген, мемлекеттілік деген, мына алаштың кереметтігі мемлекеттілік, ол ұлтты сақтайтын қорған. Ұлт сақтайтын ғой. Мемлекеттің қорғаны жоқ. Мемлекеттің сананы қалыптастырады. Мемлекеттік содан қорғаны мемлекет сана қалыптастырады. Сана деген сол сен ұлтқа қатынасың бар екен. Сен қазақтың бір бөлшегі екенін мемлекеттің кезінде сезінесің. Кеңес үкіметінің кезінде біз қазақтың бөлшегі сезінген жоқпыз өз басымыз. Біз Совет одағының бөлшегі ретінде Советтің азаматы ретінде сезіндік. Көрдіңіз бе? Біздің азаматтық танымымыз өзгерді тәуелсіздікпен бірге. Мен осы таным өзгерді. Мен жаңа әдебиет айтып қалдым. Осы азаматтық танымның өзі әдебиетте көрініп жатқан жоқ. Көрініп жатыр. Мен отанымды сүйем, тәуелсіз Қазақстан 25 жылдан мүшайра, мен Қазақстан сүйем, жаңа Астана салдық. Оның бәрі сыртқы объективті дүние. Ал адамның іші қалай өзгерді? Өзінің ұлтына қазақтың қатынасы қалай өзгерді? Неге мына баласын орысша оқытып отырған қазақтың қатынасы өзінің ұлтына өзгермей отыр? Неге ол баласын орысша оқытып отыр? Осының уәжі неде? Мысалы, міне осыны таппасып әдебиет табу керек. Сол әдебиет бүгін оқырманның заманы, тыңдарманның заманы болды біз анау айтыстың кезінде. Мысалға анау халық ақындарының кезінде. Одан кейін бұл тыңдарман. Абайдың кезінде оқырман пайда болды, Ахметтің кезінде жазды. Енді бүгін көрермен пайда болды. Байқаңыз ба? Категория ауысты. Қоғамдық құндылықтар ауысты. Мен осы категориялы адам қандай еді? Абай міндетін орындады, өзінің заманы жазып кетті. Оқырманды көрерменге ауысып кеттік қой. Оқырманды көрерменге ауысып кеттік. Бүгін көрермен селфинің өзі көрермен ғой. Өзінің суретін көрсе, өзі соны қыстап қарайды. Көрдіңіз ба? Міне көрермендік психология қалыптасты. Жан дүниеміз осылай. Міне ол бәрібір ол оқырман емес, тыңдарман емес, ол басқаша адам. А сол біздің сол жаңа адамның, басқаша адамның. Соның мен әдебиет айта алмаймын. Мысалға біреулер айтады, бір ағамыз айтты, осындай сұрақ қойды осыған ұқсас. Неге типтік бейнелер жасалмайды? Ол айтады, ол бұл заманда жасалмайды, оны көрмейміз оны дейді. Біз 20-25 жылдан көреміз дейді. Асанды Чехов соның ішінде жүріп қалай көрді. Бейімбет Майлин соның ішінде жүріп қалай көрді. Жүсіпбек Айма отырып, қарт қожасы өзінің заманы, Ақбілек өзінің заманы. Мысалға Мұхтар Әуезовтің қилы заманы өзінің заманы, Қараш өзінің заманы. Мысалы Бүркітші өзінің заманы. Мысалға Кінәмшіл Бойжеткен өзінің заманы, Қарагөз өзінің заманы. Міне классика. Мен классикалық ақын жазушыға баға бергенде өзінің заманын қиын өзінің заманын бейнелеу. Бірінші ақын өзінің заманын танып алсын. Тарихи саран деген бұл орысша айтқанда ориентир. Ол бағдар. Егер біз бағдарымыз дұрыс болмаса, біз оның ішкі мазмұнына қалай барамыз? Одан біз қалай тағылым аламыз? Одан қалай ғибрат аламыз? Егер әуелгі бағдарымыз, баратын жолымыз дұрыс болмаса, біз Павлодарға барамыз деп Көкшетаудың жолына түсіп кетсек, біз қанша Павлодар сағынғанмен біздің алдымыздан Павлодар шықпайды ғой. Рухани компас қой енді. Ол дұрыс, өте керемет айтты. Рухани компас. Біз осы рухани компасымыз. Мына кешегі елбасының рухани жаңғыруында осының бәрі айтылады. Тікелей айтылатын нәрсе бар. Бір жолдардың арасынан, бір ойлардың арасынан бәленбай ой туындайтын кезең бар. Соны біз бүгінгі заманның қажетінде ажыратып қажетімізді жазып отырдық. Өте жақсы. Ербол аға, жалпы мынау енді қазір елордамыз Астана, арқаның төріне тіккен ару қаламыз, Қазақстанның әлемдегі бір бетбейнесін таныстыратын бір паспорт сияқты. Елдің бәрі осы Астанамызды көріп, шетелден қонақтар келіп, өзіміз өңір-өңірлерден қонақтар келіп, экспо қалашығы салынып, қазір көрмеміз салынып. Енді бір осы келіп алғаш мына Астананы көрген адамдар осы қалпын көріп қызығып, осы қалпын көріп керемет бір тамсанып жатады. Енді осы Астананың алғашқы кірпішін қалаған күннен бастап келе жатқан адамдардың бірісі өзіңіз, тұрғынның бірісі. Астана көз алдыңызда өсті. Қандай сезімдесіз осы? Енді шынында ерекше, біз 92 жылы 8-9 шілдеде келдік. Тура 25 жыл болды. Біз келгенде Целиноград. Ата өзгерген жарлықпен, бірақ мазмұн өзгермеген. 218 мың халық бар еді, оның 21 мың қазақ бар еді.
бұл қазақ болды. Міне осыңғы осы қазмедиа тұрған осы айналамыз сол жағалау деп бүгінгі саяси әкімшілік орталық қой енді сол жағалау дейін былай жалпы атау. Сонда Заречный деген сапқоздың кеңшардың осында тура өлшерде картобы, капустасы, сәбізі өсетін. Біз жас мамамыз, жалақымыз аздау, сол сапқоз жинап біткеннен кейін маса қылсатып беретін. Сонда біз көлігіміз де жоқ, велосипедпен немесе жаяу келіп, немесе бір көлігі бар жігіттерге бензин құйып, сонда қаладан келетінбіз. Қазір көрдің бе, мен қаладан келеміз деп айтып тұрмын. А біз қазір қаладан келмейміз, қаланың ішінде отырмыз. Қалаға келеміз қазір. Қалаға келеміз, жаңа қалаға келеміз. Көрдіңіз бе, сонда елестеттіңіз бе сол кезде осындай қала болғанын? Оны ешқандай елестеттім, ондай ой болған жоқ. Тіпті елбасы алғаш рет осы Ақмола жөнінде, Астана жөнінде айтқанда көп адам ішінде сенген жоқ. Бір саяси айтылған сөз сияқты қарады. Ал одан кейінгі біздің көзіміздің алдымызда ол қала былай тұрсын, 18-21% қазақ. Бүгін ұмытпасам 75.7% қазақ қайналды. Міне, қандай көрсетіш, қандай мазмұн, ұлттық мазмұнмен байды. Үй салынады, заводта салынады, фабрикада салынады. Ең алдымен сол салынады, адам болу керек. Және сол ұлт осында ата-басын қан сіңген, осы ұлтты сүйетін, сол ұлттың бір бөлшегімін деп қарайтын азаматтар көп болу керек. Біздің азаматқа, елбасына бұл жерде оған соның тарихи шешімі. Ол тарихи шешім ол қазақпен бірге ғасырлар бойынша жасай береді деп ойлаймын. Өйткені ол осындай біздің көзіміз көрді ғой, 21% қазақ жаңғыз мектеп, сол қазағының баласының 90% орыс мектебінде оқып отыр. Орыс тілді мектеп 33 мектеп болды. Қазақ тілді мектеп біреу болды, сосын 37-ші бір арнасы мектеп болды. Әділдік үшін айтайын мен нақты. Өйткені мен студенттерді практикаға апардым. Содан білім жүйесінен хабардармын. Университетке келдіңіз. Университетке келдік. Ол жер Пекин институты. Сәкен Сейфуллин атындағы целинарат педагогика институты. Оның кейін Сәкен Сейфуллин атындағы Ақмола университеті. Сосын жай Ақмола университеті, оның кейін Евразия университеті, сосын Гумилев атындағы Евразия университеті. Көрдіңіз ба? Ұлттық. Иә, 6-700 ауысты. Бәрде ауысты. Және оның ішкі мал қанша зиялы қауым келді. Қанша ақымын өздерің келіп отырсыңдар. Біреу құрылыс кәсібімен, біреу жаңағы қаламның кәсібімен, міне өздерің өнерлерінің арқасында, дарындардың арқасында келіп отырсыңдар. Әр қазақ осындай өзінің несібесін айырып жүр. Өзінің несібесін тауып жүр. Рухани ошақ қайналды. Рухани ошақ қайналды. Тек қана Астана қаласы бір атым шығарам басқа емес, мынау Джордж Вашингтон деген Американың тұңғыш президентінің бір керемет сөзі бар. Соны мен студенттерге, мына балаларыма да айтамын. Егер халық жер жыртудың да поэзия сияқты мәртебелі екенін ұғынса, сол халық бақытты халық дейді. Сондықтан мынау селфи заманда тек қана жұлдыздар ғана жақсы адамдар, мысалға телевизорға шыққан адамдар ғана, сөйлеп отырған адамдар ғана керемет деп ойламау керек. Көше сыпырсаң, соның сапалы сыпыр. Көлік айдасаң, сол көлікті жақсылап айда. Жер жыртсаң, сенің дақылың етің бітік болсын. Әр қазақ, әр қазақстанда осыны ойласа, содан барып отан деген үлкен ұғым туады. Содан отан дамиды. Тек қана дамытатындар алдын қатар адамдар ғана емес. Ол кім айтқан? Ахаң, алаштың басты адамдары, жалпы алаш, алашқа мансабына, байлығына қарап қана қызмет етуге болмайды. Әр қазақ титтей қызмет қылса, сол толық беріп, үлкен алаштың жұмысына қосылып, ұлғаймақ істейді. Тұтас ағзаның жұмысы сияқты ғой, ағза бастан ғана тұрмайды ғой. Бастан ғана тұрмайды. Міне, біз әр адам соны ойлауымыз керек. Әр адам соны ойлауымыз керек. Сонда Астанамыз да елімізді көркейеді. Ербол аға, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жан-жақты жауап беріп, кеңінен сараптама жасағаныңыз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта жұмысыңызға сәттілік, шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Әумин. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.